Елордада Job Fair 2019 бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өтіп жатыр. Жұмыс берушілер мен жұмыс іздеушілер кездескен алаңға 80-нен астам мекеме қатысуда. Ал жұмысқа орналасушылар негізінен болашақ бағдарламасының түлектері. Сондай-ақ олардың арасында шетелдерде өз бетімен оқып келген азаматтар бар. Жалпы саны 500-дей. Олар осы жәрмеңке арқылы компания өкілдерімен тікелей тілдесіп, құжаттарын бірден өткізу мүмкіндігіне ие болды. Айта кетсек, бүгінде Қазақстанда болашақ арқылы білім алып келген 10 мыңнан астам маман бар. Биыл осы бағдарлама арқылы білім алып жатқан 600-ден астам түлек оқуын аяқтап елге оралады. Жұмыс беру процесіне ол бірнеше этаптан тұрады, кезеңнен тұрады. Соның біріншісі ол жаңағы адаммен танысу, оның құжаттарымен танысу. Ол әжептеуір уақыт алады, әсіресе жұмыс берушіге. Осы бірінші кезеңді біз осы жәрмеңке аясында өткізіп жатырмыз. Болашақ аясында оқытылатын барлық мамандықтар, олар біздің жалпы нарықтық сұранысқа қарай қалыптасады.